Бүгін, міне, маған посылка келді, екі посылка келді. Оны сіздердің көздерінше ашқан жоқпын енді. Бірақ енді не, өзім жобаладым, не керек, міне, екі екіден андай бабочка. Бұл мен бұрынғы видеоларымда да көрген шығарсыңдар. Міне, осындай тағы заказ бердім. Скидка болып жатқан кезде заказ бергем. Міне, әдемі тұрады, 12 штук ішінде. Міне, мынандай, мынасын алып, артына жабыстырасың. Мынада тоже болу керек негізі, білмеймін, осы екеуіне арналған ба екен. Өте әдемі тұрады, холодильникке жабыстыруға болады, стенка, жар, любой қандай не бар, соған бәрін жабыстыруға болады. Қызыл мен әртүрлі цветтері бар. Мен өзіме осы қызыл мен қараны алдым. Қараны сатып жіберіп, қызылды өзіме алармын, может. Өте әдемі мынандай. Сыртында, артында бүкіл инструкциясы жазылған ағылшынша, міне, көріп тұрсыздар ғой жаңағыдай. Иә, егер алатын болсаңыздар, ссылканы астына қалдырамын, сол арқылы ала аласыздар. Және де екінші, міне, мынандай липучка. Бұл машинаға арналған. Бүйтіп машинаның үстіне қойып, сотка болсын, ключ, любой зат істеуге болады. Білмеймін, жабысады дейді, бірақ ұстаған өзіне былай қолға жабысып тұр. Міне, липучка, клей сияқты ма, біртүрлі, бүйтіп қолға бүйткендей. Жақсы, оны да алатын болса, ссылканы астына қалдырамын. Жақсы, сау болыңыздар.